Таразда велосипедпен адам қағып өлтірген тұрғын іздестірілуде. Кешқұрым отбасымен орталыққа келген 32 жастағы келіншек қатты соққыдан жан тәсілім болған. Қаза тапқан азаматша Астанадан Таразға іссапармен келген жолдасына қонаққа келіпті. Жүйткіген велосипедпен бір жасар баласын құтқарып үлгерген марқұм қатты соққыдан ес-түссіз қалған. Балалы әйелді қаққан адам көмек көрсетпек түгілі оқиға орнынан ізін суытқан. Қақтығыстан талып қалған жұбайын жолдасы дереу ауруханаға жеткізеді. Дәрігерлер бір жарым сағат операция жасағанмен ажалдан арашалап қала алмады. Соқтығыстың қатты болғаны соншалық көз жұмған келіншектің бас сүйегі сынып кеткен. Қазір осы іске байланысты қылмыстық іс қозғалды. Ал адам қаққан күдікті 16-17 жастағы қыз бала болу мүмкін деген дерек бар. Айта кету керек, соңғы кезде Тараз қаласында велосипедтерді жалға беретін орындар көбейді. Алайда қостанайлықты автовелогүлікке арналған қалада бірде-бір арнайы жасалған жол жоқ. Күдікті велосипедті қаланың қақ ортасында жалға беретін орындардың бірінен алу мүмкін. Тияқпаева Сандуғаш 1983 жылы науқас түсті. Түскен уақытта науқас өте ауыр жағдайда, бас ми жарақатымен науқастың басына ота жасалынды. Емдік шараларын жүргізуге қарамастан 8 маусым күні науқастың ауыр жағдайымен қайтыс болды. Есін жиған жоқ. Ес түссіз түсті науқас. Ауыр ми жарақаты болған. Бас сүйегі сынған. Операция бір жарым сағат жасалынды.